Түркістан облысы, Арыс қаласы, жас натуралистер, техниктер, туристер станциясы. Қосымша білім беру педагогі Бақыт Серғазыұлы. Бүгінгі қашықтықтан оқыту сабағымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы компас туралы жалпы түсінік, компастың түрлері. Сабағымыздың мақсаты компас туралы жалпы түсінік қалыптастыру. Сабағымыздың барысы. Компас дегеніміз не? Компастың шығу тарихы. Компастың түрлері мен құрылғысы. Компасты кімдер қолданады? Электрондық компастың түрлері. Классикалық магниттік компастың құрылғысы. Компаспен жұмыс жасау және қолдану. Компасты дұрыс таңдау. Компас дегеніміз не? Компас бұл жерді бағдарлаудың ерекше құралы. Компасты пайдалана отырып біз солтүстік, оңтүстік, батыс және шығысты анықтай аламыз. Компастың шығу тарихы. Бұл құрылғының атауы ежелгі британдық компас, яғни шеңбер деген сөзден шыққан. Қазіргі тарихшылардың көпшілігі бұл құрылғы Қытайда алғаш рет біздің дәуірімізге дейінгі 1-ші ғасырда пайда болған деп болжайды. Алайда бұл құрылғы біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықта пайда болған деген дәлелдер бар. Бұл құрылғыны арабтар 8-ші ғасырда қолдана бастады. Европада ол тек 12-ші ғасырда пайда болды. Бұл құрылғының алғашқы жетілдіруін 14-ші ғасырда ғана қолға алынды. Компастың түрлері мен құрылғысы. Компастарды екі үлкен топқа бөлуге болады. Біріншісі механикалық, яғни солтүстік бағытта көрсететін магниттелген металл тілі бар компас. Екіншісі дисплейден, процессордан және де басқа да электрондық компоненттерден жасалған электрондық компас. Дисплейде қажетті бағытты ғана емес, сонымен қатар басқа да қажетті ақпаратты көрсетуге болады. Компасты кімдер қолданады? Сондай-ақ компастарды қолдану түріне қарай бөлуге болады. Бірінші, туристік компас. Олар дөңгелек қорап түрінде жасалады. Оның ортасында солтүстікке бағытталған магниттелген көрсеткіші, яғни тілі бар. Құрылғының шетінде айналу шкаласы орналасқан. Онда азимут дәрежелері көрсетілген. Құрылғы сұйықтық толтырылған, толығымен ауа өткізбейтін етіп жасалады. Екінші түрі әскери компас. Туристік компасқа ұқсас, дегенмен онда қосымша сызғыш, визуалды құрылғы, кескінді үлкейту үшін линза бар. Құрылғы металл нұсқада жасалған. Бұл құрылғы туристік компасқа қарағанда дәлірек. Электрондық компастың түрлері. Радиолокациялық компастар. Мұндай құрылғының айырмашылығы. Бұл радиотолқындар шығаратын объектіні, мысалы радио маякты көрсетеді. Мұндай құрылғылар ұшуды, кеңістікті бағдарлауды және авиацияда кеңінен қолданылады. Алайда GPS пайда болған кезде мұндай құрылғылар аз қолдана бастады. Туристік электронды құрылғыда стандартты классикалық құрылғыдан айырмашылығы магниттік көрсеткіші жоқ. Бұл құрылғы толығымен электронды жұмыс істейді. GPS және GLONASS жүйелері бар құрылғылар спутниктік навигацияның арқасында. Мұндай құрылғылар қазіргі уақытта адамның орналасқан жерін дәл таба алады, алайда ол үшін спутникпен байланыс болу қажеттігін ескеру қажет. Классикалық магниттік компастың құрылысы металл немесе пластикалық корпуста жасалады. Ауа райы мен сыртқы кедергілерден қорғайтын мөлдір шыны қақпағы болады. Қақпақтың астында бұрыштық дәрежелері белгіленген. Бөлімдердің саны нақты модельге байланысты, бірақ олар әрқашан бүкіл шеңберге орналастырылады. Нөлге қарама қарсы солтүстік орналасқан. Ол қазақша С әрпімен немесе ағылшынша N әрпімен белгіленеді. Компаспен жұмыс жасау және қолдану. Қажетті бағытты анықтау үшін алдымен солтүстікті анықтап алуымыз қажет. Ол үшін компасты көлденең ұстау керек. Компас тілін босату үшін бекіткішті босатамыз. Нәтижесінде компас тілі айнала бастайды. Содан кейін ол тоқтағанша күтеміз.
әрі қарай компас солтүстік бағытты көрсетеді. Нәтижесінде біз оңтүстік, шығыс және батыс бағыттарын оңай анықтай аламыз. Компасты дұрыс таңдау. Ең алдымен компасты сапарымыздың мақсатын ескере отырып таңдау керек. Туристік жорықтар үшін сызғыш пен градустық бөлімі бар классикалық модельдер қолайлы. Бұл градустық есептеулерді жүргізуге, сондай-ақ азимутты есептеуге мүмкіндік береді. Велотуризм үшін GPS навигаторын таңдаған дұрыс, дегенмен батареясы тез отырып қалатынын да есте ұстаған жөн. Сондықтан резервте құрылғының классикалық моделін алу керек. Егер тікұшақ немесе ұшақпен ұшқымыз келсе, онда электронды навигаторды қолданған дұрыс. Мұндай құрылғылар көп функциялы, олар қысым мен биіктікті де анықтайды. Механикалық құрылғыны сатып алғанда, құрылғының көрсеткіштерінің дәлдігін тексеріп алу қажет. Бұл үшін компасты түзу жерге қойып, оның тілінің бір қалыпқа келгенін күтуіміз қажет. Яғни солтүстікке келгенін күтеміз. Одан әрі компасқа металл затты жақындату қажет. Осы кезде компастың тілі ауытқи бастайды. Және металлды алғаннан кейін компастың тілі қайта солтүстік бағытты көрсетуі қажет. Қателер болмау керек. Құрылғының жұмысына көз жеткізу үшін осы әдісті бірнеше рет қайталауға болады. Компастың басқа түрлерін таңдағанда білікті мамандармен және кеңесшілермен кеңесу керек. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, магниттік тілі бар компасты металдан жасалған заттардың, магниттердің, электр желілерінің, сондай-ақ электромагниттік сәулеленудің басқа көздерінің жанында пайдалануға болмайды. Егер біз осы ережені сақтамайтын болсақ, бағыттан адасу қаупі төнеді. Өйткені солтүстік дұрыс емес бағытта болады.